Республикамыздың Ноғай муниципал районының икон халқаулы өзінің қонақ сүйір, берекетлі, шынтысымында көрімгі тиісілі айеллерімен кен белгілі. Сондай айеллердің бірісі Ноғайдың бұрынғы қоңырат данқылы тұқымының ұлы Мұқарби М. Асият Кумратовлардың айелде болады. Менің бабушка Маржанман. Мама. Мамам. Кеншегім міне Мұратханның қайнанасы Рабиат Аптелісіңізі. Мағарбидің ақасы болған бек құлықшы, егі тәдем, халқа белгілі бек болат деп болған. Көп елерде ару құлық өткен, механизаторда болған. Оннан животноводствода адамдар етпенде животноводствоға әкетті, зат ферма етіп. Онда да бір механизатор болып көп елер құлық өткен. Бір 30 елға юық, көп пайдасын тиіскен. Халқа, ямағатқа, өкіметкө. Животноводствода да бір 7 ел құлық өтті, передовик болып, фермасы, сүт көп беріп болсын. Көрсіпті өзін сыйладым болған халыққа. Ноғайда сөз бар. Құс ұясында нетсе, ұшқанда да соны етеді деп. Сол манемен міне Мекулат ағайынұлы Махарбиді ағайымызға ұстап, құлықшы болды бек, құлық сүйер. Ол құлық етуін басылады, қызметін әскерге бергенде, мен соң 84-ші жылда, 86-ші жылда келді. Сондан оқуын құтылған еді ол үші, автодорожный колледжеде. 86-ші жылда бізім дорожный участықта иконер еді Кубеков Бекмырза Хаджи Муратович. Қоймай тіреп, екі айда тұрмады үйді, құлыққа кеттілер. Мәселеп сазылар сонда. Өзін көп арғы ерде құлық етті, сыйлады, көндірді, кішкелерді. Воспитанный бала белгілі болады. Су организацияда 25 жыл құлық өтті. Ондан крушение не болды, перестройка басылардылар, неттілер. Қолларын бос қалдырмай, оран баста жүрмей, фермерске хозяйство түзді. Бірнеселер болып ауылда. Міне мына қасақта фермасы бар оның икон. Техникалар алды, кредит алып нетіп. Жолын бастады, тура жолынан бастаған адамдан тартып алақты. Алла бергенді адам ала алмай тартып. Сондай құлықшы Сеймәдеску. Міне абайы Мұратхан анасы. Ол да ауызына тісі біткенлей бері колхозда да құлық өткен, совхозда да құлық өткен, звенадо да құлық өткен. Вай-вай қылышқан бар еді Умалатова Бақтыгереевна, соғын звеносында құлық өттілер бірге 30 жылға жуық. Пенсия шықты, нетті. Сондан соң қоймай Махарбиді участок ашылды, Черкескеде автодорожный жол түзетуге құрушылар. Сонда шақырған еді, бізім ауылда егіт яз бар еді, Махамет Якубович деп, Наймаров. Ол басқаға барма керек құлыққа. Сонда қоймай науын уғаварит еткендер. Аруашы, мен жолға салайым хозяйствоңызды, бір екі шай құлығы толақпан. Только мен өзім подбирать етікпенді, специалистерді, если разы болсаңыз. Разымыз дегендер налар, сондан ойланып тұрып науы, ең сыйлы, ең білімлі ясымыз ауылда Ноғайлардың ішінде Махарбиді әкетті Бекболатын ұлы. Техника атты аяқ болсалар, нағардан сұрайтан еді, қайсы техника керекті сізге, современный. Сонан Махарби, Памир, ор, көп елер құлық өткенде айтып-айтып, хозяйство түзді, икон, команда. Большинство Ноғай жастар құлық өткен, сонда грейдерде болсын, этот экскаваторда болсын, погрузчиктерде, машинерде де. Соғады ясларға құлық берділер, құлық адам құлықта пайтан замандарда. Ол айтатаным, яна ұрыйды халқына, адам яшағынан соң халқынан бірге яшамағы. Ноғайда сөз бар, қоңсың соқыр болса, бір көзің үйім деп. Тұғыр айтам. Сондай адамлігі болған ясы. Тебентелі, тұғырашылы.
халыққа демеу етеді аған. Екі ел үш жыл артта біздің орамды ауылды суға жатан етті. Потоп, можна сказать, всемирный. Ене сол вақытта да мына яс, Махарби бебеміз техникасын салып, аннан да келдіріп, жолдарды түзеттірді. Спасат етті халықты. Сол туым игілік деген халқыңа, халқың үшін, сол үшін яшайсын. Халықпан бірге болып. Қайдам қиынлық болса, біреуде машин керек болса, не болса, Махарби нәрсе керек, ва, пожалуйста, деп, любой заманда навстречу барады. Қабырларға неше керек помощь еткен, техника мәнемен. Памир досымызда сонда еді, бек справедливый яс еді. Ене сондайларды мұтамыз. Например, құрушыларды басанған организация Кумыку Сафарби Исламович. Оның еткенін республикада біреуде еткені ек. Бүгінгі күнде оның ақынан біреуде айтпайдылар. О салған жолдар, тротуарлар міне сөйлеуде тұрады. Мухарби де юрағатлы, іске қайратлы, тебентелі, халқына елімлі ер егіттер ақында болайық бала шиталынан деген бұрын ата бабаларымыз. Сол бұрынғы айтудың ақиқатлығын оның айелімін, ем әрекетімін танысқанда терен аңладық. Японин ясым Руслан, Кавказ кейді құтылған еді, сөйлі со не электросетті құлығы деді. И со түскөні мені сөйлі үшкіл 62 ясында Аллахтың игілігімен сонда құлығы етеді. Жәмиля екінші қарында сіз Пятигорский селхозы құтылған еді, со бұғалтыр, өмір бұғалтыр болып құлығы етеді. Ода 56 ясында шеді, я, 57 ясында шеді. Кішкі қарында сіз Эльмира сүйемен Меттеке барған еді. Метте 25 жыл санэпидстанция етті біздің адихамызға еді. Оларды саулай Черкескеге өшіртті. Енді сөйлі оннан яғына Черкескеге етеді сөйлі құлық санэпидстанцияда. Сөйтіп әрші дертөгді сө оқыған құлықларыма олығы өтеді мені. Құдар бек разыман дөрт баламға да. Бір ерде бір тиісі затқа да рас неткен еқлар Аллаға шүкір. Мен қосылған қосағыман, 50 ел яшағыман. Десят 10 жылда нетті әрші неден кешті. Дөрт бала сырағымыз екеуміз. Екі ясыман екі қыз. Дертөгді бір күнді янымызда аштыққан еқ Аллаға шүкір. Икон ясын мана о, Марбейм екінші, Жәмиля, Эльмира, қарынкішке қарындасы. Ару күтірісі затқа оқыған бұса, оқыған құлықларыман етеді дүрті өді, Аллаға шүкір сонан берділ. Зат айтайым қайдам. Ашы мені 25 еланда құлық өтті Марбей. Нияқта да 14-15 ел етеатыр, не деді. Ару күтірі затқа да тиісіл болып. Бір қишық жолға да мінмеділер, Аллаға шүкір дөрт баламызда. Сүйтіп яшадық, татым яшау яшағымыз 50 жыл. Марбиді мен өзім баламда етіп көремен. Мен сүйтеклерге 70-ті көтті түскімен, өзім балтаулы қызбан. Мында ең заманда Марбиді Русланда кішкетекей балалар бол, қол сыласып, ма кеншекті көректі деп абайларман кейін, міне бүгін өшкін білемен. Ес оннан берді, мына екі ясты да, мен күтір бебелерімді етіп сүйіп, ұрысқан күнімде болған оларға. Оларға әрі сөзлер айтқан күнімде болған. Екеуі маға бетімге қарап бір сөзді айтқа жоқлар. Бізім үйдеу еркек, ерте кетті ашы. Олар күтір жа-жа-жа деп оны бек сыйлайтан еді. Махарби мен кішкі ұлымды қолтығына қысып, құлыққа әкетіп, құлыққа үйретті. Көп ел бірге құлық өттілер. Ені соға бек разыман. Бір яқа деп үйде бір шиу оса, мен шауып мұна екі ясқа келемен, Марвиге бараман. Руслан, Марви, бір күн менің айтқанымнан шыққа жоқлар. Сонда екеуі да қылып алылар. Мұратуды мен күтір аптем етіп, біреу менде қатынасқа жоқпан, мұратумен аптелі сіңілі болып яшағамыз. Қиынлығымыз болған екеуіміздіңде. Оларда да мені апте сіңілі қайтып жүреді, қайтып етеді, енді сүйтіп етіп тұрғамыз бір-бірімізге. Кішкей заманда балалар ауырған заманда қағанса әйелімді Мұратудың ойынна қалдырып кетеді анем. Сыйыр да, януар да, Мұратуы қарарсы мен балаларымын байынса түсі. Енді сүйтіп яшағамыз біз. Бек разыман, екі ясқа да, Марвиге де, қызларға да, екі қыз мені көк көйерге самайдылар. Ауырсам, Эльмирамға шабаман.
Эльмирка укол. Эне сөйтіп яшаймыз. Мухарби Кумратов айтқан сөзін ісімін беркітетаған сөзіні бір кәдемлердің бірісі. Қасиеті бойынша таң, алау юректілі құлық сүйір адем баленші еллердің бойында сүйгін ісін қанығысылы бартырады, ем қалқында қолдан келгенше ярдамын етпе шалсады. Анам құлыққа кетсе, білесті алдың бұрек деді, адам ертеді кетеден таңба кеш келетті. Мүй көнетіп қалдырадан әлдіраш. Біраз қамынды бөті таладан сұйырды. Атай мен абайдың олды өскіміз асаным, бауташы қарап тұрғатан етпе амадетін еттен дей. Бәжін аңғасында бірерді ялап ана құрып бір неден етіп тұрға мен көп специалі сара ұстырға мен перестройға басланды, не басланды деген дей. Ашы бір ерде машалдан үйтіп терпенесі етіп құлығы өткен мен терпенен еті бейтіне трактор кеті барға, тоғыр ұлтты барға, механик ұлтты барға мен. Соңыз бен әрескен еттік, сонда тұрамын сөйлем. Ну, машаллашы, ару құлығы өткен заслуженный строитель Карачаево Черкесской Республики году иконное достижение. Бек көптіп жүрмей бебенмен. Затын едік шын ер. Оның үшін бір ерде де ялға еппен, анау сенің бебен еді мен, біреу да айтқа еу яшамды, машалла өз атқа. О да мен алпысқа келедір, мен де өз алпысты екеде мен. О бір қайдан бір адем, намарби, яман екен деп, нан ет еткен еді. Құру, ярдам етіп тұрғанды естіп тұрамын. Ой, өктімліктің, өктімлікті, сөйт білемін. Айыл дегенің адем үшін ең де бағалы, ең сыйлы зат. Айыл, ол әр адемнің яшауында мәнелі орынды тұтады. Яшау айылден басланады. Біз әр қайсымыз да айылды туып, соң өз әйелдерімізді құрамыз. Татымлық, бірлік болған айылды берекетті нәсіпте болады. Сол татымлықты ем берекетті көп еллардың бойында Мухарби Бекбулатович өзінің ян қосағы Асият Пашагереевнамен бірге сақлап емкерелеп келеділер. Мухарбидің ақынан айтайын, біз онымен мені бас қосып, уже 13-ші ел яшаймыз. Бас деп ол мені бір тойда көрген. Тоқтамыз қыз бізім ауылға байға барған еді ораға әліне. Сонда менім двайуродный бебем қыз алған еді. Сол қыз Мухарбидің қардашы болады. Сол тойға Мухарби де барған, мен де барғанмын. Сонда Мухарби мені көріп яратқан. Қоңырат әйеліне 13 жыл болады уже түскенім. Біз Мухарби мен екеуміз бірге бас қосып 13 жыл бірге яшаймыз. Біздің бір қызымыз бар. На Қоңырат әйелі бек сыйлы, айтулы әйелді білемін. Ем айтпаға да біз мені көріп тұрмыз бек алал адамдар. Бек ақ үйрек, ашық үйрек адамдар. Татым бол бірге 13 жыл яшаймыз. Екі әйелді, менің атам, анам да, олар да бірге бас қосып, бірге әр байрамларды бірге етеділер. Незат етайымды, Мухарби мен, мен өктемсеймен. Ол мұны строительный организацияда дорожник болып, уже көп еллардан бері ісілейді. Ем өзін айттырған, айтуылы яс болған. Оның қолығын үйдеді, көремен үйдеді бек, қолық сүйер, бір тоқтамай, бір бос олтырмайды. Өз қолыман бар затты де әтпеге сүйеді. Ем онсыз біз бір күнді тұра алмаймыз. Өзің де қолығын білдіреді үйдеді. Бек алал дос деп айтпаға ойлақпан, ашық ерек деп айтпаға болайақпан. Онан басқа не айтайым? Яшау ойында өзін көрсетті қайдай алал дос екен. Қоңыратлардың алалы Мухарби көп еллардың бойында құлығын жоғары қайратлықпен бартырады. Оның етекшілігімен республикамыздың көплігін үртлардында елдарға тиесілі қарау берілген. Ол бұғынды қайратлығын жоймай қанығысылы әрекетті. Еңіл болмаған құлығыман біргесіне, айеліне, қардаш қауымына заман табады. Өзінің дегіт қардашыман өктем сейтағаны ақында, елғысты Эльмирада ашық беркітті. Әйеліміз, иконеді әйеліміз, әру татыма еледі бізді. Анамға да, атамға да бекір азыман. Бүгінгі атам жоқ ашы, енетлі осын. Әйелді мен еңкішкейлерім, бек татым болып өскіміз. Екі қардашым, Руслан, Марви, Әптен бар Жемиле, оя күтісте сөйлі. Әйеліміз деп сегіде атамыздың да, анамыздың да сөздері жоғарда болған. Тыңлаулы болып, өспеуі шалысқамыз қайым. Бір-бірімізді уважат етіп, әші, соларын сөзден біз орымызды таптық яшауымызда қаждаймызды әші.
Ну, мені Мәрбидің қардашым құлығы тұтан ерінде, әшіміне қыры ел құлығы теді ұжы артығымын. Еткен ерінде түрлі мүлетлер бар. Көттүрісімінде бір тілі тауып кеңес біледі қардашым. Өзімде мені айтым келеді, мені яшауымда қиын мәметлерді олады, қайдам тұныш негілді олады. Ардайында да Абрашетсеп тұрғатан, мені как жолдасыма да, оқ қардашым да болып та біледі, жолдасым болып та біледі қайым. Всегда мені дірепк болып, яшауымда қайтпайтайым. Сені мен всегда мені ақ жүректен айтқан сөздері кеңеспеге бек тұныш адам сауысын өтірі. Әшіғайым. Ну, өзімде екі қызым бар, бір қызым кеуде, екі жиенім бар. 11 жасында Амир, 9 жасында Сабир школа барадылар, ару оқиылар, әші әтлічіна оқиылар, орғанды өктім сөйме, ялдақ әші. Ну, айырымды қайым, қайтып айтайым, татымлық. Бухарби йол хозяйства тармағында құлығы тетанылы бұйыл 40 ел толады. Шантысымында яслайынан алып, әлі бақтысын сүйгін ісінде тапқан ердесіміз сол қадер заманның бойында егі солыпты да ейған. Сөлігі заманда бай солыбыман яс адемлерменде толы бөлсед. Тар соқпақты кен йол еді. Адемлердің яшау сапатлықларын өстіруғы икон қосымында кіргістет. Ән кішкеден бертіл өзімді-өзім білгенлі. Мен сол йол құрғышы болырма, йол құрғышы болырма деп көп мұрадымда бар еді. Әмбекленжі менің нағашақыларым бар, төрт нағашақымда. Мұнда дурадил деп бар, адайқа білсейдер сұғы. Сонда көп құлы өткендер. Орман айырылмай, 3-4 ясындан сон мұрад етіп кегемен, сол жол құрушы болма деп. Әрдайында балларман затпын ойнасақ нәтсек, алдын көп жүйіл атанек, мұна үй салынған ерге бар атанек. Үй салынған ерге барсаң, ағаштың қалғаны пұсқанындан әрбір адам өзіне зат ясап, техника ясап, сөйтіп ойнайтанек. Сол заманда бульдозер болсын, қорымынан кейінше грейдер етіп, катау етіп, мен сөйтіп құрдың үстінде ел құрайтарым өзімше. Сөйтіп мұрат еткенім. Екілінші, міне мұнда дәрісуда, Адихабыски дәрісуда, менің төрт нағашақам қорғаттан сол заманда. Сөйліп пенсияда кеп осы, бір нағашым етіне дәсін ауысқан. Ендігісі, сонда 3-4 ясында меріл, мен орын біреу қыранда ететен еді, біреу екеу машинда ететен еді, біреу комбинированный машинда ететен еді. Вот, сорман барып, қайырды құлығы түседер, сонда сүйініп баратаным мен, қорыпта қалатаным сорман бірге. Сонда себепті, оқылды 80-ші елда 8 класты құтылдым мен. 8 класты құтылғанда, көтірі біреумен де разы болмай, біреу бір яқа оқуға түскі бөлі өн заманда, мен Черкесский автомобиль дорожный техника болсын. Қолы неге, техникум ба. Оны құтылар құтылмаз, мұнда Адихабыски дәрісуға, Бекмұрза Аджимұратовичтің қолына Кубеков. Практика келдім. Практикада 6 ай болдым. 6 айдан соң дипломды қолыма алып, кеттім әскерге. 2 ел борышымды беріп әскерді. Келгенлей хабарын естіп, мені мұна ятқан ерен өнеттен болсын, Сетеков Махмуд деп бар еді, Сыдиқтың қардашы, ағасы. Ол бек қаттандар. Сол мұна қа келедір, менде елді көріп, құрыққа шық тез болып деп, мен құрыққа шығарды, мастер етіп. Онда құлық өтті мастер етіп болып, ондан мен айырылдар бас инженер етіп. Басын жер етіп құлық өттім, онда да 8 жыл. 8 жылдан, 8 жылдан өткен өзім, 2008 жылдан мен өзім хозяйствамды аштым. Индивидуальный предприниматель саны. Байрекшіл. Да. 2 жыл өткен өзім, сұзатпан алысқанан өзім, Найманов Магомед Якубович деп, өзі айтты менің жәнем. Ятқа дейінеттен болсын, сол мені тауып, құлыққа кетті, о, Кубанский деп бар сөйлі бізде. Бірінші, сол ол
құрушылар өздері, ну, жол құрушы несін бірінші десятый год ташылған өлкі. Сонда ол начальник учаске болып келдім, мен мастер ол барын. Мына Черкесі Данбай жолда 10 километр жолды Верхын Тебердадан Курур Теберді аши 10 километр жол салдық біз. Онан соң ол кетті, өзің Құлағыман Волгоград қаласына, онда болып өтті жылдан артық. Мен соның орнына начальник учаске болып, мен бүгінгі күнге Құлағы демен, Аллахтың небірімен. Құлық арасында көп жолдар салдық, федеральный жолдар болсын, местный жолдар болсын. Черкесск Данбайды сол Верхын Тебердадан басылап, біз Әлібек қырға бұрылған соған салдық ой маршрутты. Ондан Лермонтов Черкесск 40 километр жол салдық мұнияғына. Оның қайдам Жегутады үшін екі паласа болып, бекзаторлар болатын еді. Соны 4 паласа жол салдық. Бек қиын участок еді одан, өлкер оны заманыман бердік. Ондан біз қиын құлық болып, мына Пятигорский подъем дейміз біз. Сол Лермонтов Черкесске кіреді ол. Онда 1 миллиардтан артық құлыққа құлық өттік біз. Подпорный стенкалар салып, сывайлар салып, 1200-ден артық сывай қаққанбыз біз. 1 метр диаметрі болды. Оның үстіне ростверктер байтылады, ростверктер түзіп, құрап, оның үстіне салынады уже подпорный стенка, көтірі жатты арматурамен связанный болып. Икон интересный құлық еді. Ну, онда заманыман бердік. Міне, местный жолларыман параллеліне, федеральный жолдан басқа, местный жолларыман да алысатаны мен. Анда бір бригада, мында бір бригада, 2-3 бригада болып, сөйтіп алысқамыз, местный жолларда болып әткеміз. Бүгінгі күнде мен бек разылығымды айтқым келеді. Атам ятқа ерен етті болсын. Атамға, анамға, қардаш қауымға, қардашыма, қарындастарыма күттірісіне де разылымдай беремен, айтамын. Үш қызым бар. Екі көн қыз үйлені көн. Екеуді ару тиісілі, ару орындағы адамлардың кеншегі болып түскендер. Біреуі Наймандарда, Алқай ауылында. Екіншісі де Еркен Шақар ауылында, Керейтовларда. Бек ару семьялар. Қайтып-айтайын белгілі, семья екеуді, бек таң адамлар. Өздерінің сонда өскенде болып, екі қызда сонда яшайдылар сөйлегінде. Икон қызымдар Адимада екі яспен бір қыз бар. Ондан кішкенді Мадинада бір яспен бір қыз бар. Мұнда үйді қолымызда кішкей 12 ясына толыяқ, Аллахтың әбірімен. Июнь айында Амина, қызым, 5-ші класта. Ян досым Рағалының школында начальный класстарын учителі болып құлық өтеді. Йолды еңір йолаушы деп ақиқатлайына да Мұхарбек Құмыратовтай болымды ердестерімізге айтылған. Неге десең, сөзі әдем өз заманыман да санаспай, кеше күндіздемей сүйгін ісімін белсімді қарлеп келе атыр. Мен әбетті айтпа, фермерский хайзайстволар көп. Оларға бек демеу болады. Мына жол бек демеу береді. Неге десе бек қиланғанлар адамлар, мындағы ауылшылар, бек қиланғанлар. Қайдан пішен шал болсын, уборка болсын, нартөк егеділер, бидай егеділер. Міне мына фермерский хайзайстволар барымда бір кесек. Оларға бек демеу болады мына жол. Сөйлеуі, мұна яңы елді, яңы елді самаға образ қиын өзді. Ну, ару бізді еде және ару қолы қотеді, специалистеріміз ару қолы қотеді, мастерлеріміз болсын, механизаторлар болсын, өзді дорожниктер болсын, бек ару қолы қотелдер. Мұхарбидің әйелі дайымда қонақ сүйерлігімен, берекетлігімен ару белгілі. Атасының жүрек елулығын құрышақтай қызлары Аминада сезеді, ем атасыман өктем сейтағанын ашық бекітеді. Я очень люблю своего отца и горжусь им. Мой отец, он работает дорожником. Ну, я очень люблю его и не хочу, чтобы он всегда, ну, чтобы он
был хорошим, всегда сильным. Я не хочу его подводить. Мамой горжусь. Я их очень люблю. Мои родители, они очень добрые и милые. Я ими двоими горжусь. Моя семья, моя гордость.